көстікен Аламандыда 28-ші дүниежүзілік қысқы универсиада ойындары өз мәресіне жетті. Спорт тарихында алтын әріптермен жазылатын шараның құрметіне арнап, Байқадамов атындағы хор капелласы универсиада әнұрандары 2017 атты музыкалық кешін өткізуде. Олай болса, әлем әнұрандарын бірге тыңдайық. Жамбыл филармониясында өткен концертке жиналғандардың қарасы көп. Келушілердің басым бөлігі өнерсүйер отандастарымыз болды. Ұйымдастырушылар байрақты бәсеке соңында шетелдік қонақтардың көңілін көтеруді көздеді. Басты назарды жат жерлік меймандарға бұрғанын жасырмайды. Біз бұл концертті осы универсиада қарсаңында келетін шетелдік қонақтарға және спортсмендердің өздерін шақырттық. Қала қонақтарына, жалпы шетелден келген азаматтарға біздің өнерімізді, біздің еліміздің өнерін насихаттау мақсатында ұйымдастырдық. Әлем әнұрандары шырқалған кеште еліміздің басты әнінен бөлек 10 шақты ірі мемлекеттің әнұрандары орындалды. Өзге елдердің әнұрандары уақыт тапшылығына байланысты бұл концерттік бағдарламаға енбеген. Әрине, онша барлық орындала алмаймыз, өйткені бұл қысқа жаңағы универсиадаға 58 елден қатысып жатыр адамдар. Қысқа спорт өте дамыған елдердің әнұрандарын орындаймыз. Онымен қатар универсиадаға арналған жаңағы әнұранымыз бар. Универсиадаға деген біздің қуанышымыз, біздің үлесіміз осы, біздің өнер. Құлақ құрышын қандырған күміс көмей өнер иелері баршаны тәнті етті. Талай рет халықаралық сайыстардан жеңіспен оралған ұжым бұл жолы Қазақстанның өнерде де мәртебесі биікте екенін дәлелдей алды. Толғанай Талғатқызы, Елдар Мұқаш, Күлібоян, Алматы.